Ұжымдық иммунитетті қалыптастырып, індетпен күресу үшін облыс тұрғындарының 60% вакциналануы қажет. Бүгінге дейін 43 мыңнан астам солтүстік қазақстандық иммундау шарасының толық курсынан өткен. Енді екпенің қос компонентін қабылдаған жандардан ел ішінде жүріп тұру үшін ПТР-тест талап етілмейді. Бұл жайында бізге жергілікті санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары мәлім етті. Өңірде соңғы тәулікте тәжді вирус 11 адамның бойынан табылды. Әдеттегде науқастардың басым бөлігі петропавлдықтар. Облыс орталығында COVID-19-ы 9 тұрғын жұқтырып алған. Қалған екі жағдай Аққайын ауданында тіркелді. Эпидемиологиялық жағдай қазір өздеріңіз біліп көріп отырсыздар. Бірден күннен күнге тұрақталып келеді. Яғни солтүстік Қазақстан облысында аурулардың тіркелу саны біртіндеп азайып жатыр. Эпидемиологиялық жағдайдың тұрақты қалыптастыру үшін адамдарды біз вакцинациялауға шақырамыз. Аурудың санын азайтуға және эпидемиологиялық жағдайдың тұрақты түрге ауысып, аурудың жеңу үшін біз біріншіден ұжымдық иммунитетті қалыптастыруымыз керек. Ол үшін халықты вакцинациялауға шақырамын. Ұжымдық иммунитетті қалыптастыру үшін облыс тұрғындарының 60% вакциналануы қажет. Теріскейде иммундау шарасы ақпан айынан бері жүріп жатыр. Үш екпенің бірін таңдауға болады. Қазақстандық Казвак, ресейлік Спутник V және Біріккен Араб әмірліктерінде шығарылған қытайлық Хаятвак препараты. Бүгінге дейін 79 мыңға жуық солтүстік қазақстандық вакцина қабылдаудың алғашқы кезеңінен өтті. Екінші компонентінде салдырғандардың саны 43 мыңнан асады. Облыстық санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің бөлім басшысы Меруерт Атамбаеваның сөзінше, өңірде вакцина қоры жеткілікті. Қазір облыс бойынша Спутник V вакцинасының бірінші компоненті 25 мыңнан астам дозасы бар. Қазвак вакцинасының бірінші компонентінің 800-ге жуық дозасы бар. Хаятвак вакцинасының 16 мыңнан астам бірінші компоненті бар. Ал екінші компонентке келетін болсақ, облыста қазір Спутник V вакцинасының екінші компонентінің 22 мыңға жуық дозасы бар. Казвак вакцинасының 1100-ден аса дозасы бар. Хаятвак вакцинасының 23 мыңнан астам екінші компонент дозасы бар. Сөз соңында айта кетейік, вакцинаның қос компонентінде салдыртқан жандарға біршама жеңілдіктер жасалады. Яғни ел көлемінде жүріп тұруға еш кедергі жоқ. Олардан ПТР-тест талап етілмейді. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.